шекараны май шелпекке айналдырған ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің экс директоры дархан ділманов пен өзге де лауазымды шенеуніктерге бүгін сот үкімі шықты тергеу мәліметінше олар бірлесе қытайдан келген жүкті қазақстанға заңсыз өткізіп отырған осылай мың жеті жүз елу рейс жасап үлгеріпті кедендік рәсімдеусіз өткізу үшін ауызбастырық алып мемлекетке орасан зор шығын келтірген дархан ділманов төрт жылға қамалды сондай ақ сот оның мүлкін тәркілеп генерал лейтенант шенімен мемлекеттік наградаларын айыруды көздеп отыр ал бір миллион теңгеден аса пара алған өзге қылмыскерге 38 миллион теңге айыппұл салынды қалғандарына болса үш жарымнан бес жарым жылға дейін бас бостандығын шектеу жазасы тағайындалды еске салайық дархан ділманов шекара қызметінің директоры әрі ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары қызметін 2015 жылдан бері атқарып келген былтыр көктемде қызметінен босатылғаны сол еді үш айға жетпей қолына кісен салынды